Aman, siz türme şarmaşılığı degende естіген бе едіңіз? Қазақ зиялыларының түрмеде отырып жазған шығармалары туралы не білесіз? Зынданда отырып жазылған шығармалардың астары қандай ақиқатқа ұласады? Осы сұрақтардың жауабын бізбен бірге біздің кітапханамыздан таба аласыз. Қалай дейсіз ғой? Ендеше тыңдаңыз. Азамат Аймауытов, қылмысыңды мойындамайсың ғой? Жоқ. Халық аштан қырылып жатқанда, оларға көмектескенім қылмыс па? Бұл сендер шешетін мәселе емес. Кітапханамыздың қорына қосылған Абақтыдағы жансөзі кітабында жалған айыппен темір торға толтылған ұлттың ұлы тұлғаларының тар қапаста жазылған шығармалары топтастырылған. Мұнда бізге таныс Ахмет Байтұрсынұлы, Міржақып Дулатұлы, Сәкен Сейфуллин, Қайрат Рысқұлбековтан бөлек Қытай қазақтары Таңжарық Жолдыұлы, Қажығұмар Шабдан және 16 жол өлең жазып 18 жылға айдауда болған Шахан Мусиннің де таңдамалы туындылары топтастырылған. Бұл кітаптағы әрбір өлең жолдары қазақтың басынан бақ тайған құйынды кезеңнің шерлі жылдарында жазылған азалы да қаралы жырлар болып табылады. Терезе, торда тоғытылған ақ сұңқар, достарым отырмыз біз абақтыда, абақтыдағы айт күні деген өлеңнің тақырыптарынан ақ өлеңнің ішкі мәні мен автордың жан айқайын анық түсінуге болады. Ұлттың ұлы ұстаз атанған Ахмет Байтұрсынұлы, біреу жұмыс қылайын десем тұрған жерім жаман дейді, біреу маңдайымдағы елім жаман дейді. Бұлардың бәрі де бос сөз. Абақтыдан жайсыз орын жоқ, бірақ онда да отырып жұмыс істеуге болады деген екен. Ендеше қазақ әдебиетіне алғаш рет жол тартқан түрмеде жазылған жырларды оқып, сіз де ұлт зиялыларының абақтыдағы жан айқайымен таныс болыңыз. Тарихты тереңдей білгенде ғана болашаққа ерекше қадам басатынымызды естен шығармайық.